Сәлем қыз-келіншектер, кешкі асқа осындай дәмді үй жағдайындағы мампардың рецептімен бөлісейін деп шештім. Алдымен етімізді осылай майдалап турап аламыз. Мен сиырдың етін қолдандым. Сіздер өз қалауларыңызға қарай қолдансаңыздар болады. Одан кейін көкөністерден бізде пиязымды 4 бұрыштап турап алдым. Негізі мампарға осындай 4 бұрышты тураған ыңғайлы. Және сәбізімді, помидорымды, перецімді турап алатын боламын. Қазір маған ең бастысы етпен жаңағы пиязды, сарымсақты осылай араластырып қуырып аламыз. Қызыл бұрыш, қара бұрышты, тұзды дәміне қарай салып алатын боламын. Видеода көргендеріңізде бәрін жақсылап салып алдым. Араластырып етін жауып, жай отқа қойып қоямын. Өзімен өзі асықпай пісетін болады. Етім майда болғаннан кейін бұл 1 сағаттың ішінде дайын болып шығады уақытында. Еттеріміз қуырып бетін жауып алатын боламыз. Одан кейін қалған көкөністерді жақсылап турайтын боламыз. Мына жерде көріп тұрғаныңызда сәбіздерімді и помидорымды және де турап алдым 4 бұрыштап. Одан кейін перецімді де 4 бұрыштап турап аламын. Мен кішкене капуста да қостым, оны да 4 бұрышты етіп турап алатын боламын. Видеода көріп тұрасыздар. Және менің YouTube, Instagram каналдарыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және сақтап алыңыздар. Күнделікті тамақтарды менің каналымнан таба аласыздар. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Барлықтарын жақсылап осы видеодағыдай турап жасап аламыз. Және де бабымен пісіріп жақсы дәмді болып шығады. Менің рецептерімді жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Үстінен осылай салып шығамын. Жақсылап араластырып, тағы да бетін жауып қоятын боламын. Қалған жаңағы капуста мен перецтерімді дайындап қойдым, оны қамыр салғанда бірге салатын боламын. Және мен негізі қамырларды арнайы жасап, алдын ала жасап қоямын, осылай кептіріп қойған болатынмын, соны қолдана саламын. Суымды құйып алдым жақсылап, одан кейін жақсы астын көтеріп қойымның газымның жақсылап қайнап тұрады. Жақсылап қайнап шыққаннан кейін қалған құрамдарды өстіп салып, одан кейін қамырымды да салдым. Астарыңыз дәмді болсын, жасап көріңіз.